Бүгін біз апамызға ауға сыйлық аламыз. Айдайсы, аяла көрсетсе. Екеуі. Мінекей, біз бүгін шоппинг дей болайын деп тұр. Ауа райы күн шығып тұр. Қарлар еріп жатыр. Біз манай болдық. Мынандай ешкі бар, мынандай щетка бар. Манай, манай. Күшті ма? Иә. Мына жақта бөпелердің столы бар екен. Иә, күшті бе екен? Жүндеп кеттік. Сөйтіп отырсаңыз да болды. Бар екен. Біз апамызға сыйлық тауып жатырмыз. Мына жақта елкаданың ойыншықтары бар екен. Күшті екен, иә? Достар, мен апамға сыйлық алдым. Соны сізге де айтайын. Бізге носки, боянатын, еще бізге не сосын әшки, тісімізді жуатын. Алдық, иә? Үйге барып көрсетеміз, иә? Иә! Кеттік үйге. Достар, біз заттар алдық. Енді соған распаковка, иә? Иә. Ашпайым. Ашпай ақ қой, былай көрсете сал. Кәне, Аяла өзіне щетка алды, Айдай. Күшті, да? Ашкиі бар, щеткасы бар. Аха, кейін тағы. Еще мына жақта мынандай косметика. Келесі. Мынау да косметика. Аяланың апаларына, иә? Вау, мына. Жаңа жылдық сыйлықтар. Міне екінші. Носки. Қазір алар көрсетейін дұрыстап, иә? Мынаны қараңдар, коллаген, тонер, крем. Аха. Носочки. Аха. Аналарды көрсет. Вау! Мінекей. Аха. Так, умывалка ма? Шампунь. Келесі. Крем. Аха. Мінекей. Тоже сондай тура. Умывалка, шампунь, крем. Ана, киім. Аха. Тройка, күшті, мужской. Да. И шалбары, вау, күшті, да? Мындай двойка, кофтамен. Мындай сарафан, әдемі. Мынандай жилетка, мынандай джинсы шалбар. И ішінде рубашкасы бар. Еще мынандай лосины үйге кигенге. Сонымен біздің покупкамыз аяқталды. Жаңа жылдық сыйлықтар осылар, достар. Бізді қолдап, бізге подписка жасап, лайк, комментарий жазыңыздар, достар. Сау болыңыздар.